Әлемді діндеген қауіпті дертті еңсерудің басты жолы ұжымдық иммунитет қалыптастыру. Ол үшін ең алдымен жаппай екпе салдыруымыз қажет. Бұл медицина саласының ардагері Тұрғанбай Махановтың пікірі. Білікті маманның айтуынша, қауіпсіздік талаптарын толықтай сақтағанда ғана қалыптасқан ахуалды жеңе аламыз. Екінші толқын, үшінші толқын деп жатыр, болуы да мүмкін. Өйткені бұл вируспен біз бірге өмір сүреміз. Біз шаққа кетпейді. Бірге сүруге, өмір сүруге тура келеді. Сондықтан күресу мәселесін ойластырған жөн болады. Қалай күресеміз? Бірінші жол ауруды жұқпалы болдырмас үшін егу жолы, вакцинация жолы. Екінші жол сақтану жолы. Әрине, қазір егілу мәселесі де әлі жолға қойылған жоқ. Не жасыратыны бар? Мысалы, біздің Қызылордада кеше берді 4,5 мың адам егілді. Ау 800 мың халқы бар, 4,5 мың адам деген не ол? Бұл аз. Значи, кем дегенде бізде 400 мың адам егілу керек. Бұнда корпоративный сонда иммунитет пайда болады.